Медициналық сақтандыру қоры жиналған қаражатты депозитке салғаны рас па, жоқ па? Жоғары аудит палатасы бұл істі назарға алып, жіті тексеріп шықпақшы. Аудиторлық іс-шара қордың өзінде, сондай-ақ Астана, Алматы және Шымкент қалаларында орналасқан 20 өңірлік филиалда жүргізілетін болады. Бұл туралы жоғары аудит палатасы Атамекен бизнес арнасының тілшісі жіберген сұраққа жауап беру кезінде мәлімдеді. Қордың медициналық қызметтерге ақы төлеуге арналған уақытша бос активтерінің бір бөлігі үкіметтің 2016 жылғы 14 сәуірдегі нөмірі 213 қаулысының және қордың ұлттық банкпен жасасқан сенімгерлік басқару шартының талаптарына сәйкес қаржы құралдарына орналастырылуы мүмкін. Қолданыстағы заңнама шеңберінде жұмыскерлер мен дара кәсіпкерлердің жарналарынан сондай-ақ жұмыс берушілердің екінші деңгейдегі банктерге өзге де аударымдарынан қорға түсетін қаражатты орналастыру үшін нормативтер жоқ. Негізі заң талаптары бойынша қор қаржыны екінші деңгейлі банктерге орналастыра алмайды, тек ұлттық банктен шот ашып сонда салуына рұқсат, ал қаржы институты тек ақшаның сақталуын қамтамасыз етеді. Атамекен бизнес арнасының тілшісі ұлттық банкке де сұрау салды, жауап күтудеміз. Айта кетейін, медициналық сақтандыру қорына қатысты аудит жүргізілетіні Наталья Годунова бүгін мәжілісте де айтты, тексеріс жыл аяғында басталады. В июне 2024 года мы сможем доложить его итоги. Если Мажилис примет такое решение, то в установленном Конституции порядке в рамках ежегодного тематического отчета.